Ораза айт мусулмандардың ұлық мерекесі. Айтылы күнге орай Түркия Республикасының Ақтау қаласындағы бас консулы тасқын судан зардап шеккен азаматтарға арнап дастархан жайды. Құлсардан келген ағайыннан жағдай сұрасып, қиын уақытта қолдау көрсетті. Олармен әрқашан бірге екенін айтып, көмек қолын созуға дайындығын жеткізді. Эвакуацияланғандарды өз алғыстарын білдірді. Қазақстанда 80 жылда болмаған су апаты болды. Бұл жағдайдың оңынан шешілуін тілейміз. Түркияның үкіметі Қазақстанның үкіметіне барлық көмекті аямайтынын айтып мәлімдеме жасады. Ақтаудағы түрік кәсіпкерлер басшыларда қолдан келген көмекті аяп жатқан жоқ. Эвакуацияланған азаматтарды қабылдап, Ораза айт мерекесіне орай дастархан жайып жатырмыз. Онайлы халқына да рахметімді айтамын. Ақтаулықтардың көмектесіп атқанына да рахметімді айтамын. Бала шағаларының қызығын көрсін. Уайым қайғы болмасын. Осы тез соңы болсын деймін.